Өмірімде осындай 21 ғасырда осындай жағдайларға хабарларды өзім көрем деп ойламаппын. Міне, осы 2025 жылдан бастап диктаторлықтар құлая бастады. Бенгаладан бастап құлады, Непал құлады, Венесуэланың ана президенті Мадуроны, оны ұстап кетті. Ал міне, Иранда ертең бүрсігүн деп отырған кезде, ойламаған жерде Қытайның ішіндегі Ши Цзиньпиннен кейін екінші орын иелейтін Чжан Юйша ұсталып кетіп, бүткіл әлемді дүңкірлетті. Бұл өте маңызды хабар. Қазір бүткіл әлемнің журналистарының көздері бәрі сол Қытайға қарап тұр. Бұл Қытай енді қайтеді екен деп. Бұл өте өте немене, өте қорқынышты уақыт қазір. Не үшін дегенде, Чжан Юйша деген бұл адам Тайваньға биыл, келесі жылы, осы 1-2 жылдың ішінде соғыс бастауға болмайды деген адам. Ал Ши Цзиньпин 2027 жылы соғысты бастап, Тайваньды қолға алып алу керек деген, бұл оның мақсаты, бұл оның неменесі, жоспары, планы. Не үшін дегенде, бұл Қытай Компартия 1927 жылы құрылған, міне, тура 100 жыл болды. Соның үшін Тайваньды бір қолға алу керек. Қолға алғаннан кейін, бұдан кейін Тайваньнан бастап, Тайваньның қолына тигеннен кейін Американың бірінші шекарасы, теңіздегі шекарасы, ол быт шықты деген кез. Сосын кейін бұл жарты осы әлемді өз қолыма ұстап аламын деген сөз. Ал енді Чжан Юйша ұсталып кетті. Чжан Юйша деген 1979 жылы бұл Қытай мен Вьетнам соғысына қатынасқан бұл адам. Бұның әкесі Чжан Цзуньшүн де өте бір о да генерал болған адам, нағыз генерал. Ал енді ол Чжан Цзуньшүн, бұл Чжан Юйшаның әкесі Чжан Цзуньшүн мен Ши Цзиньпиннің әкесі Ши Жуншүн екеуі жақсы братишка, братан болып араласқан. Одан кейін бұл екеуі де жақсы, қатты араласқан. Ал енді бұл не үшін өстіп Чжан Юйшаны ұстап еді дегенде, екі бір сөз келіп отыр. Бірінші, Ши Цзиньпин 2026 жылдан бастап мына жетінші рет Тайваньды қоршап алып, ана соғыс машық қыламын деген кезде аяқ астынан немене, соғыс бастап, Тайваньды алып аламын демекші мақсат. Бірақ Чжан Юйша ол әскери генерал болғаннан кейін, ол әбден біледі, Қытайдың қазіргі жағдайы оған келмейді, мүмкін жеңіліп қаламыз деген сөз біліп отыр. Содан кейін ол қосылмады. Ал оның үстіне осы былтыр 12 айда Трамп Венесуэланың президенті Мадуроны ұстап кеткен кезде, Қытай мен Орыстаның ана адам бомба дейсіз ба, ана әртүрлі ракета, трактор, бәрі бос болып қалды. Америка бір түрлі бір энергиялық бір қылық бір немене, әлгі 武器 дейді, соны істеткенде, ол орыс пен Қытайның бүткіл әскери құралдарының бәрі істелмей қалды, жайында отырып қалды. Содан кейін Мадуроны ұстап кеткеннен кейін бұл Ши Цзиньпин қатты үстел ұрды дағы. Бұл не үшін бүйтті дегенде, бұл Венесуэлаға апарған осы қытайлардың осы әскери, осы әлгі соғысқа салатын нәрселердің бәрі бұл 装备部-дан келетін. Ол Чжан Юйшаның қолынан немене, әлгі қолынан жасалып шығатын нәрсе ол. Сонда Ши Цзиньпин ойлады: бұл ондай болса, мен бастан аяққа шейін мені ақымақ қылып отырған екен деп. Содан кейін болды, бұл Чжан Юйша менің планыма келіспейді екен деп. Сосын бұл ой болды біріншісі. Ал екіншісінде Тайваньның әңгімесі. Тайваньды Ши Цзиньпин 2026 жылы осы жаңа жылға кірмей тұрып, оны немене, жаңа жылға кіргеннен соң, сол бірақ Тайваньды алып алайын деген соғыспен. Бірақ Чжан Юйша қатты қосылмады. Бұл соң кейін Ши Цзиньпинге қарсы шыққанын білдірткеннен кейін, Ши Цзиньпин соң кейін Чжан Юйшаны ұстап кетті. Ал енді Чжан Юйшаның мына Еуропада қаншама туыстары бар, естісек, 20 неше әлгі балалары бар екен, неше триллиард триллиард немене долларлары бар екен шетелде. Ал енді осы шетелдегі туысқандарына, үй ішіндегі туысқандарын ұстай ма екен деген осындай бір сөз шығып отыр. Қазір сөздің қысқасы, Қытайдың ішінде қатты үлкен басым, саясат басым болып отыр. Көшеге шығып бір соғыс, төбелес болып қалсаң, мүмкін оқ жеп өліп қалуың мүмкін. Өте мөте Ши Цзиньпин, Чжан Юйша деген осы сөзді айттың, дереу ғана үйіңе барып сені ұстап кетуі мүмкін. Ең жақындағы осы ақпаратты айтады. Шинжаңмен, Шизаңмен, Түбетпен, Шығыс Түркістанмен, Чыңду дейді, Чыңду жақтағы армияда өте қатты өзгеріс болып отыр. Тағы Хэнанда барды, Хэнан өлкесі. Тез сүретті машина жүретін жолдарын бекетіп тастады. Тек қана армияның машиналары жүреді деп отыр қазір. Соның үшін қазір Қытайда үлкен қатты саясат төңкеріс болып отыр. Мүмкін Ши Цзиньпин мүмкін ертең өзі ұсталып кетуі мүмкін. Айғастан мүмкін сатылып кетуі мүмкін. Не үшін дегенде, ол Чжан Юйшаның қолында әскери құқық бар. Ол Чжан Юйшаның өзі ұсталып кетсе де, оның қол астындағы адамдар, оның братишкалар оны құтылдырамыз деп мүмкін күресу болуы мүмкін. Жарайды, тағы осы хабарға көз қояйық, көрейік қалай болар екен арты.